Қазақтар Кентауға кетіп бара жатыр, міне. Кентауда жолығамыз. Міне, Кентауға келдік. Қазақтар Кентауда. Мына Кентау фирменный кесейін деп айтады ғой біз. Керемет тау. Очки не болды? Жоқ, онда бүйтейік. Басында мен короче. Концерт қалай болды? Мощный, сочный. Сонымен, «Қазақтар Кентауда» жобасы осымен аяқталды. Халық өте жақсы қабылдады, зал лық болды. Өте керемет концерт болды. Келесі концерттерімізге келіңіздер.